Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Арайлым. Достар, мен бұл видеода өзім туралы 10 факт деген видео түсіретін боламын. Ендеше, сіздерге осы мен туралы 10 факт деген видео қызық болса, сіз ары қарай көріңіз. Мен туралы бірінші факт: ол менің толық аты жөнім Жалғас Арайлым Алданқызы. Мен туралы екінші факт: мен төртінші сынып оқимын және де менің жасым 10-да. Мен туралы төртінші факт: менің туған күнім 7 сәуірде. Мен туралы бесінші факт: мен үй жануарларын жақсы көремін және де соның ішіндегі мысықты қатты жақсы көремін. Мен туралы алтыншы факт: менің хоббиім билегенді жақсы көремін және де мен бос уақытымда достарыммен далада ойнағанды жақсы көремін. Мен туралы жетінші факт: мен көптеген әншілерді тыңдаймын және де соның ішіндегі маған ұнайтын топтар десем де болады, маған ұнайтындары Blackpink және де Қаракесек, Ninety One, Ninety One, сосын Кристалс тобы және де Row Five. Олар топқа жата ма, білмеймін енді, сонда да әйтеуір айта берейін, соларды тыңдаймын. Және де Райым мен Артур мен және де Зируза бар, соларды мен тыңдаймын. Мен туралы сегізінші факт: мен Қазақстанның төрт қалаларында болдым. Олар: Орал, Алматы, Ақтау және Жаңаөзен. Мен туралы тоғызыншы факт: мен үш влогерді қараймын. Олар: Зиаминка, Мисс Айжан kz және де Арука Микс. Және де ең соңғы мен туралы 10-факт: мен болашақта мұғалім болғым келеді. Достар, сонымен бұл видео да соңына жетті. Енді, достар, осы видео сіздерге ұнаса, лайк басып және де менің каналыма тіркеліп, комментарийға видео қалай шықты және де мен қандай видео түсірейін және де сұрақтарыңызды қойып кетіңіздер. Ал енді сау болыңыздар.